Облыс әкімі Шалақын ауданында болды. Аюта селолық округіне 4 елді мекен кіреді. Мұндағы халық саны 2000-ға жуықтайды. Ал мынау Ысқақ Ибраев ауылы. Нақ осында облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың ең алғашқы кездесуі өтті. Соңғы 3 жылда округтен 102 адам көшкен. Бұл әрине көңіл қуантпайды. Екі қолға бір күрек таппаған ауыл тұрғындарына әрине бала шағасын асырау үшін көшпекке амал жоқ. Мұнда 42 агроқұрылым бар. Бірақ кейбірінің атқарған жұмысы мардымсыз. Айталық ТНС 2020 серіктестігі Шалақын ауданының құнарлы жерінде 5 жылдан бері еңбек етеді екен. Жерді жалға алғанда істі қатырамыз, еңбеккерлерге жоғары жалақы төлейміз деп уәдені үйіп төккен. Бірақ құр сөзден нәтиже жоқ. За 5 лет уже время было предостаточно. 5 жыл ішінде жұмысты дұрыс жолға қойып, жақсы еңбек етуге уақыт жеткілікті болды. Бірақ сіздер әлі сол бір деңгейде жұмыс жасап жатырсыздар. Егін шығымдылығы өткен жылы гектарынан 10 центнерден шықса, биыл 15 деп отырсыздар. Ал шаршы жасағанда бұдан әлдеқайда жоғары болады деп уәде еткенсіздер. Мал шаруашылығымен айналысып, 1000-нан астам жұмыс орындарын құрамыз деп едіңіздер. Қазір еңбек етушілердің саны 500-ге де жетпейді. Мемлекет биыл 87 миллион теңге субсидия берді, ал төлейтін жалақыларыңыз 55 мың теңге ғана. Сондықтан әрине, мұндай еңбекақыға сіздерде ешкім жұмыс істегісі келмейді. Бір сөзбен айтқанда, осындай шаруашылықтардың кесірінен мемлекет қаржысы құмға сіңген судай болып, қайтарымсыз кетіп жатыр. Осылай деп, ТНС 2020 серіктестігінің қателігін бетіне басқан облыс әкімі аудан басшысына шаруа әрі қарай осылай жалғасса, агроқұрылымнан жерді тартып алу керектігін айтты. Ал Стимул шаруа қожалығы мен Трансагро Инвест компанияларында шаруа керісінше өрге басуда. Соңғылары мұнда жұмыс істеуге 2015 жыл келген. Оларда да осы уақытқа дейін жалақы 50 мыңның маңайында болыпты. Бірақ уәдесінде тұрған кәсіпорын басшысы жалақыны 2 есеге көтерген. Шаруашылықтың алға қойған жоспарлары да көңіл қуантады. Олар қант зауытын ашпақшы. Осы ретте өңір жетекшісі іске қарқын қосу қажеттігін айтты. Завод надо продолжать строить. Зауыттың құрылысын жалғастырыңыздар. Биыл біздер зауытқа инфрақұрылым салу үшін қаржы бағыттамақпыз. Мемлекет тарапынан су, жарық тарту мақсатында 250 миллион теңге бөлінеді. Тек инвестор тауып, тезірек зауыт құрылысын аяқтау керексіздер. Жиында Ысқақ Ибраев ауылының тұрғындары облыс әкіміне өз сауалдарын жолдады. Олар жол мәселесін реттеп, елді мекендегі клубты жөндеу керектігін жеткізді. Осы орайда аймақ жетекшісі бұл шаруаны ауылдағы агроқұрылымдардың да тындыра алатындығын айтты. Тек туған ел үшін жаны ашитындар табылса болғаны. Жұмыс болмағандықтан, ешқандай назар аударып жатқан жоқсыңдар, халықтың қамын ойлап жатқан жоқсыңдар. Осы жердегі жүрген азаматтар. Кейбіреу ауылға барсаң, кәдімгідей клубы да, мектебі де, балалардың саны да, кәдімгідей жұмысы да, тіпті анау ескі үйдің орнына сырып тастап, жаңа үй салып жатқан көріп отырмыз. Талап күшейтіледі, талап. Ең біріншіден жермен жақсылап айналысу керексіңдер деп отырмыз. Малды өсіру керексіңдер, малды ұстайсыңдар деп отырмыз. Және де халықтың қамын ойлайсыңдар, халықтың жағдайын жасайсыңдар. Оның ішінде жолы да бар, клубы да бар, басқалары да бар. Осылай халықтың жағдайын жасап отырған шаруашылықтардың бірі Городецкий селолық округіне қарасты Мерген ауылында орналасқан Гермес Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Олар жұмысшыларына биыл 4 үй салып берген. Қоныс той иелерімен облыс әкімі Құмар Ақсақалов та жүздесті. Тарбуновтар отбасы баспанаға жуырда ғана көшіп келіпті. Отағасы Денис аталған серіктестікте 15 жыл еңбек етсе, зайыбы да жуырда аспаз болып сонда жұмысқа кірген екен. Хорошо, сильно помогают нам. Біздерге жақсы көмектеседі, жалақы мөлшерде қонымды. Шаруашылық тарапынан қолдау мығым, сондықтан біздер де жақсы жұмыс істеуге тырысамыз. Бізге үй береді деп күткен жоқпыз. Тосын сый болды әрине. 3 баламыз бар. Баспанамыз жылы жайлы. Алдағы уақытта шаруашылықтағы 5 үй тұрғызып, қызметкерлеріне тапсырмақшы. Жұмыс істеп жатқанымызға 12 жылдан асты. Егін егеміз, мал шаруашылығымен айналысамыз. Бұл менің туған ауылым, сондықтан оның гүлденіп дамуына үлес қосу парызымыз деп білемін. Салған үйлерді серіктестігімізде ұзақ жыл еңбек етіп жатқан қызметкерлерге береміз, мектепке көмектесеміз, ауылға жарық тарттық. Бұдан соң аймақ басшысы Мерген ауылындағы сүт қабылдау пунктіне соқты. Ауыл шаруашылығы кооперативі өткен жылы құрылған екен. Сол кездерде оның құрамына 24 адам кірсе, қазір олардың саны арта түскен.
В этом году количество пайщиков увеличилось. Биыл қатарымыз толығып 55 адам болдық. 7 ауылдан сүт аламыз. Ақтың литрі 85 теңгеден. Қазір күніне 1500 тонна сүт жинаймыз. Жазда 5000-ға жуықтаған. Сүт таситын көлік, екінші танкер және азық жинауға қажетті техника алдық. Осыдан кейін аймақ басшысы юбилейный селолық округіндегі Крещенко ауылына ат басын бұрып тұрғындармен кездесті. Округ әкімінің сөзінше қазір мұнда 1642 адам тұрмыс кешеді. Мұндағы негізгі агроқұрылымдардың бірі степное серттестігі. Агроқұрылым ауданға конкурс арқылы өтіп 2012 жылы келген екен. Обещали они урожайность 20-25 центнеров. Олар келгенде егін шығымдылығын гектарынан 20-25 центнерге дейін жеткіземіз. Жақсы жалақы төлеп, ауылдың жағдайын арттыруға үлес қосамыз деген еді. Әрине көмектеседі, бірақ шарттағы көрсеткішке әлі де жете қойған жоқ. Майлы дақылдар екпейді. Мал шаруашылығы да жөнді жолға қойылмаған. Олардың еңбеккерлеріне төлеп отырған жалақысы бар жоғы 48 000 теңге. Бұл қызметкерлерді мазақ қылу, деді өңір жетекшісі. Аймақ басшысы халықтың жағдайын ойламайтындармен әңгіме қысқа болу керектігін кесіп айтты. Всем при этом еще кое-кто умудряется работать плохо. Мемлекеттен қолдау маған, бірақ әлі күнге дейін кейбір істі жөнді жасай алмай отыр. Егін шығымдылығын арттырмай, әр тараптандыру жұмыстарын жасамай, жалақы мөлшерін көтермейтіндер, одан бөлек мал шаруашылығымен айналыспайтындардан, халықтың жағдайын жасамайтындардан, заң жүзінде біздер жерді алуға құқылымыз. Заң солай күшейтілді. Енді ешкімге жұмыс істе деп жалынбаймыз. Сондықтан барлықтарыңыз ойланыңыздар. Кейбірі салық аз төлеу үшін жалақыны қағаз жүзінде азғып көрсетіп, кейін қолға көбірек төлейтіндер бар. Ондай пысықайларды да анықтап жазалайтын боламыз, деді жиынды қорытындылаған аймақ басшысы Құмар Ақсақалов. Мағжан Ахмадин, Михаил Казначеев, агроөнеркәсіп кешеніндегі жаңалықтар. Майлы дақылдарға сұраныс өсті. Бұл Жамбыл ауданына қарасты Баян ауылындағы астық сақтайтын орын. Өткен жылы мұндағы кейбір нысандар құлағалы тұрыпты. Көктемнен бастап жағдай түзеліп келеді. Биыл бұрынғы Ақжер 2010 серіктестігін ресейлік Август компаниясы сатып алған. Инвесторлар қаржы құйып, қырманның тамырына қан жүгірткен. Жаңа қондырғылар мен техника да алған. Вложили в это хозяйство 2 миллиарда тенге. Бұл серіктестікке ресейлік инвесторлар 2 миллиард тенге қаржы құйды. Көктемде ауқымды жөнде жұмыстар жасалды. Заманауи қондырғылармен жабдықталған нысандарды іске қостық. Тағы алқаптарға минералды тыңайтқыштар себілді. Күзде де шаруа жалғасады. Бүгінгі күні агроқұрылымда 85 адам еңбек етуде. Жұмысшылардың 60% жергілікті тұрғындар құрайды. Үстіміздегі жылы серіктестік 8,5 мың гектарға жоқ жерге дән сепкен. Оның жартысынан астамына бидай егіліпті. Қалған алқапқа майлы және бұршақты дақылдар өсірілген. Өнім берекелігі жақсы. Бидай гектарына 19,5 центнерден айналса, зығыр мен рапыс орташа 8 центнерді құраған. Агроқұрылымның жұмысымен облыс әкімі Құмар Ақсақалов жіті танысты. Өңір жетекшісі шаруашылық өкілдеріне майлы дақылдарды мол егуге кеңес берді. Цена покупки майлы дақылдарға деген сұраныс басым. Рапстың бір тоннасы 115 000 теңгеге сатылуда. Тағы оған мемлекет 7,5 000 теңге субсидия төлейді. Бидайды гектарынан 30 центнерден жинасақ қана осындай пайда табуға болады. Ал біз әлі ондай астық ала алмай отырмыз. Сондықтан рапс пен зығырды көп егуге кеңес берем. Тағы міндетті түрде ауыл тұрғындарын жұмысқа тартыңыздар. Осы жердегі азаматтар алысқа бармай, ақша тауып, отбасыларын асырауға жағдай жасалуы қажет. Ақжер 2010 серіктестігі жерге себетін минералды тыңайтқыштарды ресейдегі Август компаниясы тасымалдайды. Бұл ретте аймақ басшысы көршілдегі өндіріс ошағымен әріптестік орнату жайын тілге тиек етті. Осылайша Құмар Ақсақалов болашақта өңірімізде зиянкестермен күресуге арналған дәрі шығаратын зауыт тұрғызу қажеттігін айтты. Ал бұл Архангелка селолық округі. Осы жерде өңір жетекшісі тұрғындармен кездесу өткізді. Мұндағы елді мекендерде мал азығының бағасы шарықтап кеткен. Шөптің тоннасы 15 000 теңге, ал сабан 4 000 тұрады. Бұны облыс әкімі қатаң сынға алды. У нас по области 6-7 тысяч тенге. Облыс бойынша шөптің тоннасы 6-7 мың тенге тұрады. Мынау шектен шыққандық қой. Ешбір жерде бұндай қымбат мал азығын көрген жоқпын. Біздің өңірде шөп жетеді. Соны шауып арзанға сату керек. Ал сабан шашылып жатыр. Жинап алып тіпті арзан бағаға берген дұрыс. Жиында Айтуар 2017 ауыл шаруашылығы өндірісі кооперативі директоры Әнуар Әбдірешев сөз алды. Азамат жаз бойы 5 ауылдағы тұрғындардан сүт жинапты. 1 литр ақты 70 теңгеден сатып алып, Сергеевка сүт өнімдері серіктестігіне 90 теңгеден өткізген. 3 ай бойы өнім тапсырған тұрғындарға 4 миллион теңгеден аса қаражат төлепті. Кәсіпкердің әлі де адамдарға беретін 1 миллион 600 мың теңге қарызы бар екен. Кәсіпкер жағдайды реттеу үшін бірқатар мәселелер туындағанын айтады. Сол себепті облыс әкімінен көмек сұрап келген. Августтың 16-нан бастап Сергеевка сүт өнімдерінен 1,5 ай болды ақша алмай отырмыз. Неге?
Ну, олар айтады, біз сіздерден сүт алдық, майығып сарттық. И сол майдың ақшасын алмай отырмыз дейді. Бұл фактілерді кәдімгідей Сергеевке мен де қалғандарымен де қалпына келтіру керек. Маған сосын баяндандар. Жақсы ма? Қожайындарын тауып алып, шығарып, бұл сұрақтар болуға тиісті емес. Өйткені шын мәнінде ертең адамдарға ақшасын уақытында берілмесе сенім болмайды. Сенім болмайды. Келесі жылға да осындай проблемалар болып қалуы мүмкін. Кездесуде Құмар Ақсақалов селолық округта жер себетін агроқұрылымдарды сынады. Мұндағы НТС агро атты серіктестікте жалақы төмен. Бар жоғы мамандар 46 мың теңге алады. Тағы бұл кәсіпорында бірде-бір жергілікті тұрғын жұмыс істемейтін көрінеді. Облыс әкімінен сөгіс еститінін білдіме шаруашылық басшысы жиынға келмепті. Ал Айтуар агроға жыл басынан бері 2 миллион теңге субсидия берілген. Есесіне төленген салық 488 мың теңге ғана. Агроқұрылым директоры мемлекетке 1 миллион қайтардық деп ақталды. Алайда аймақ барлық кіріс-шығысты бақылауында ұстайтындығын айтты. Мен әр жиынға дайындаламын. Осында келмес бұрын барлық агроқұрылымның атқарған жұмысымен таныстым. Менің қолымда сіздердің 3 жыл бойы не істегендеріңіз жайлы құжат бар. Бүгінге дейін нашар еңбек еткендеріңіз жетеді. 25-30 центнер астық алатын жерден 10-15 центнер өнім жинаймыз. Жерді күтпейміз, жалақыдас. Осының салдарынан тұрғындар көшеді. Биыл облыстағы 19 мектеп жұмысын тоқтатты. 3 елді мекен мүлде жабылды. Сол себепті ауылдағы шаруашылықтар іске білек сыбана кірісіп, халыққа жағдай жасау керек. Жиынға базналарын арқалап тұрғындар да келіпті. Олар Архангелкадан аудан орталығына дейін автобус жоқ дейді. До пресновки у нас нет автобуса даже. Пресновкаға дейін автобус қатынамайды. Зейнеткерлерге аудан орталығына жету қиын. Таксилердің құны қымбат. Олар бізден 5-6 мың теңге сұрайды. Сондықтан бір қоғамдық көлік шықса жақсы болар еді. Биыл автобус болады. Қоғамдық көлікті шығару үшін аудандық бюджеттен 1,2 миллион теңге бөлініп отыр. Көп кешікпей қоғамдық көлікпен қатынайтын боласыздар. Ал Асқар Жекеев болса, Айтуар ауылында таза су жоқ дейді. Оған қоса жол мәселесі де қиын болып тұр. Көктемде Архангелка селосы арасындағы грейдерді тасқын екі жерден шайып кеткен. Азамат жөндеу жұмыстары әлі жалғасып жатқандығын айтады. Жөндеу 1 миллион 200 мың теңгеге жасалуда. Грейдерге тас төселіп, қайта көтеріліп жатыр. Жұмыс қазанның соңында аяқталады. Тағы кездесуде тұрғындар тарапынан мал азығына қатысты да сұрақтар жолданды. Өткен жыл ауыл азаматтарына агроқұрылымдар пайды нашар беріпті. Тіпті кейбіріне 2 мың теңге ақша төлеп құтылған. Аймақ басшысы аудан әкіміне жерді еленіп алып, халықты қанаған шаруалармен жағдайды реттеуді тапсырды. Сонымен қатар өңір жетекшісі жұмыс сапары соңында Благовещенка селолық округі тұрғындарымен кездесті. Мұнда шөптің тоннасы 9 мың, ал сабан 6 мың теңгеден сатылуда. Жақында тұрғындарға пай берілгелі отыр. Тұрғындарды мал азығымен қамтыңыздар. Жем шөп арзанға сатылсын. Мұны аудан әкіміне бақылауды тапсырамын. Келер жылда біздің әр ауданда сервистік дайындау орталығы ашылады. Онда тұрғындар өздері ала жаздай өсірген өнімдерін тапсырсын. Тауарды оңтүстікке саудалаймыз. Қол қусырып отыра беруге болмайды. Сол себепті ауылдықтарды бау-бақшалықпен айналысуға шақырамын. Жиын соңында облыс әкімі Құмар Ақсақалов тағы да ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері елді мекен тұрғындарына көмектессін деп ескертті. Байболат Бектемірұлы, агроөнеркәсіп кешеніндегі жаңалықтар. Орақ 96%-ға аяқталды. Жамбыл ауданында Шатила 2 атты іргелі серіктестік бар. Кәсіпорын мал шаруашылығымен айналысады. Агроқұрылым осыдан 5 жыл бұрын Ирландиядан 500 бас герефорд және ангус тұқымды ірі қара әкеліпті. Мал теріске жеріне бірден үйренген. Бүгінде мұндағы зеңгібаба төлдерінің саны 1780-ге жетіп отыр. Мал басын арттыру үшін жұмыс істеп жатырмыз. Қазір ірі қара жайлауда жүр. Болашақта аумағы 291 гектар болатын электр сымдарынан қоршау жасаймыз. Малды Қазагро қаржы акционерлік қоғамынан несие рәсімдеп әкелген. Әлі сатып жатқан жоқпын. Бұқаларда басқа да шаруашылықтарға будандастыру үшін беріп тұрамын. Тағы серіктестік егін егеді. Биылғы көктемде агроқұрылым 33 мың гектар жерге дән сеуіпті. Оның басым бөлігіне бидай өсірілген. Сонымен қатар майлы және бұршақты тұқымды да мол еккен. Арыздықты шаруашылық диқандары шашау шығармай жинапты. Қамбаға түскен астықтың берекелігі көңіл қуантады. Зерновая группа
25 центнеров давай. Бидай гектарна 25, бұршақ 31, жасымақ 17,2, ал рапс болса 9,9 центнерден айналды. Орақ науқанын 19-шы қыркүйек күні аяқтадық. Асықты жауын шашынға қалдырмай жинап алдық. Келесі жылы дән себетін алқаптардың көлемін арттырмаймыз. Нот табиғи өсімдігін егіп қалуымыз мүмкін. Бұл агроқұрылымда 250-ге жуық адам еңбек етеді. Жұмысшылардың орташа жалақысы 110 мың теңгенің маңайында. Жалпы биылғы жыл өңірдегі ауыл шаруашылығы тауар өндірушілер үшін жемісті болғалы тұр. Көктемде жерлестеріміз 4 миллион гектар жерге дән егіпті. Ала жаздай күтіп баптаған астық берекелі өсті. Орақ науқанын солтүстік қазақстандық жеремген диқандар аяқтағалы отыр. Бүгінгі күнгі мәлімет бойынша шаруалар 5,5 миллион тонна алтын дәнді қамбаға құйған. Арыздықтың дені 3-ші және 4-ші сұрыпты. Достигли мы этой урожайности благодаря технологии. Мұндай мол өнімді жоғары технологияны пайдаланудың арқасында жинадық. Осы көктемде былтырғыдан 2 есе көп элита тұқымын сепкен болатынбыз. Топырақты құнарландыру үшін жерге 63 мың тонна минералды тыңайтқыш сіңірілді. Орақ науқаны аяқталуға аз қалды. Алқаптардың 96%-ындағы астық жиналды. Өңірдегі элеваторларға 800 мың тонна бидай жеткізіліп отыр. Биыл алтын дәнді облысымыздағы лицензияланған 50 қамба қабылдайтын болады. Айта кетейік, Тимирязев ауданында орақ науқаны аяқталды. Ал ең көп өнім Мағжан Жұмабаев және Жамбыл аудандарында өсіріліпті. Астықтың берекелігі гектарына 25-27 центнерге жеткен. Байболат Бектемірұлы, агроөнеркәсіп кешеніндегі жаңалықтар. Мұнайлы өңір шаруалары қарбыз бен қауыннан мол өнім жинады. Атырау облысындағы мұнайлы Мақат ауданының тұрғындары биыл бақша өнімдерін өсірді. Мұнайлы аудан күрделі климаттық жағдайға байланысты егін шаруашылығымен айналыса алмайды. Сондықтан бақша және жеміс-жидектер неше ғасырдан бері сырттан тасымалданып келген. Бірақ биыл бұл үшін көрші Индер ауданының басшылығымен келісіп, Жарсуат ауылының аумағынан жер бөлініпті. Ақмарал шаруа қожалығы құрылып, оның жұмысшылары көктемгі егіс науқанына 17 гектар жерді игерді. 10 гектар аумаққа қарбыз бен қауын, 4 гектарға қызанақ пен қияр, 36 гектарға картоп егіпті. Өсімдік шаруашылығымен 10 диқан айналысып жатыр. Қазір 8 тонна қарбыз бен 2 тонна қауын жиналды. Өнім жинау әлі жалғасуда. Ақтөбеде Шығанақ Берсеевтің ғасырлық тары қуыру технологиясы жаңғыртылмақ. Бұл үшін Шығанақ Берсеевтің ауылында тары өңдейтін цех ашылады. Қызылордалықтар өткен ғасырда атақты тарышы қолданған құрал жабдықты іздестірмек. Тары өңдеу цехін ашып, жиналған өнімді бір жерден қуыру, түйу, дайын өнімді сату жоспарда бар. Себебі диқандар ғана емес, ауыл адамдары да тары өсіріп, оны қуыру жолын біледі. Бәрін біріктіріп, жаңа кооператив құрылады, дейді Ойыл ауданының әкімі Бұлбұл Күзембаева. Жетісудың шаруалары 350 мың тонна қант қызылшасын өткізбек. Биыл Алматы облысының шаруалары 350 мың тоннаға дейін қант қызылшасын өткізуді жоспарлап отыр. Өнімнің алғашқы легін Көксу қант зауыты қабылдап алды. Зауыт басшысы шаруалар 300 мың тоннаға дейін қант қызылшасын өткізуі керек. Ол үшін барлығын дайындап қойдық, қазан айынан бастап тәтті түбірді өңдеуді бастаймыз, деді. Ал облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшылығының сөзінше, ауа райы қолайсыздық танытпаса, шаруалар қант қызылшасын 40 күннің ішінде толықтай өткізеді. Былтырғыдай зауыт алдында ұзын сонар кезектің қалыптасуына шаруалар өздері түрткі болмаса болды. Оңтүстіктен мақта талшығы Чехия мен Үндістанға экспортталады. Биыл мақтааралдық Мырзакент мақта тазалау зауыты мақта талшығын дайындауда. Рекордтық көрсеткішке қол жеткізуі мүмкін. Бұл межеге жету үшін кәсіпорынға ақштың Lumus Corporation компаниясынан сатып алып орнатқан қондырғысы көмектеспек. Өңірдегі мақта зауыттарымен салыстырғанда бұл өндірістің еңбек өнімділігі 30%-ға жоғары. Атап айтқанда, қондырғыдан талшықтың шығуы 30%-ға артық, әрі сапасы жоғары. Электр қуатының шығыны 25-30%-ға үнемделеді және мақтаны өңдеу мерзімі 30%-ға қысқарған. Жобада пайдаланылған инновациялық технологиялар тмд елдерінде теңдесі жоқ өндіріс болып табылады.